Қайырлы күн, достар. Мен Маржан Дүйсенәліқызы, Санева компаниясының директор дәрежесіндегі серіктесі боламын. Бүгін сіздерге арман карта жасау туралы, оның маңыздылығы, визуализация, аффирмация туралы айтқым келеді. Енді көптеген зерттеген жаңағы ғылыми тұрғыда дәлелденген дүниелер өте көп. Қарап отырсаңыздар, қазір ақпараттың заманы, білесіздер. Барлығы жан-жақтан қай жерде ашсаңыз, YouTube каналында ақпарат іздесеңіз де, жалпы жетістікке жеткен адамдармен сөйлессеңіз де, көбіне естіп жататын шығарсыздар, мен арман картасын жасадым, мінекей арман картамда армандарым орындалды деп. Негізінде, енді өзіме тоқталатын болсам, мен осы бизнес саласында, MLM индустрия саласында 15 жылдық тәжірибем бар. 15 жылдан бері мен осы MLM сетевой бизнес еді ғой, ақпараттық жүйелі маркетингте өте көптеген білімдер алып, тренингтерге қатысып, көптеген кітаптар оқып, сол спонсорлармен жұмыс жасап, Аллаға шүкір, қазіргі таңда жақсы жетістіктерге жетіп жатырмыз. Бұл бизнес өте білімді, көп талап ететін бизнес. Бірақ сол 15 жылдың ішінде Санева компаниясына алғаш рет тіркелген кезде, қазір компания 4 жыл болды. Ең бірінші рет өмірімде алғаш рет коллаж арман картасын жасаған Санева компаниясына келген кезде жасаған болатынмын. Бірақ 10 жыл бойы мен осыны естіп жүретінмін. Әне-міне жасаймын деп, біз енді қазақманшылыққа, кейде жалқаулыққа салынамыз, кейде сенбеушілікке болады. Арман картасы ода тұрған не бар деген сияқты, оны салсам, ол шынымен де орындала ма деген күдік күмән адамның басында ол болады. Әрбір адамда ол кездесетін жай. Солардың қатарында мен де болатынмын. Мен арман картасына шын айтқанда былай сенбейтін адамдардың бірі болатынмын. Спонсорымыз жаз дейді, арманыңды жаз деп, бір күн жазамыз, бір күн жазбаймыз, немқұрайлық сондай, кейде көбінесе немқұрайлық танытып жататынбыз. Бірақ бұл әлемде жаңа айтады, деңгейлі ғылыми тұрғыда дәлелденген дүние, міндетті түрде арманыңды жазу арқылы, карта жасау арқылы ол 100% орындалады дейді. Соны ести тұра біздер көбінесе кейінге жасырып жазбай орындамай жатамыз. Енді Санева компаниясына келген кезде мен өзімнің спонсорым Роза Қожахметқызына уәде бергенмін. Сіз қалай айтасыз, мен солай жасаймын деп. Соның бірінші бастаған кезде Бодо Шефердің айтады, 30 күн бойы арман мақсатыңды жаз көшір дейді. Не үшін? Біз бизнес мышление қалыптастыру үшін миымызда күнделікті неше түрлі мусор, керек емес ақпараттармен миымызды толтырып аламыз ғой. Сол мидағы мусорды тазалау үшін бала кезден біз кестені білеміз ғой, таблицу умножения. Соны жаттаймыз, қазір ұйықтап атсаңыз оят жеріп, жаңағы егжеде екі нешеде 4 деп жауап бере аламыз. Бұл бізде мәңгілік миымызда сақталып қалған дүниелердің бірі. Сол сияқты біздің миымызды тазалап, оған бизнес мышление қалыптасу үшін бірден бір қажет құралдың бірі, ол жаңағы күнде айту, арман мақсатыңызды қайталау, жаттау. Сол сияқты 10 арманыңызды 30 күн бойы көшіп жаз дейді. Көшіп жазғанда қалай? Бірінші күн жазасыз, 10 мақсатыңызды жазып қойдыңыз, екінші күні дәл сол мақсатыңызды қайтадан сіз жазуыңыз керек, бірақ ойда сақталған бойынша қарамай, жаңа бірінші жазған арманыңызға көшірмей, келесі парақта жауап қойып, екінші күні жаңағы 10 арманыңызды қайтадан жазасыз. Сонда ең бастапқы жаңағы пункттерге сіздің өміріңізде ең маңызды мақсаттарыңыз айқындала бастайды. Күнде 30 күн бойы көшіргеннің арқасында. Және сіз бұны күнделікті көшіргеннен кейін, бұны сіздің миыңыз жаттығады, және оны сіздің миыңыз оны тезірек жасап беруге ұмтылады. Әрекеттерін қарастырады, жолдарын қарастырып бастайды. Енді біз айтқанда, Құдай көмектеседі дейміз, Алла тағала, бұл сіздің армандарыңызды күнде қайталаған сайын, қаншалықты сіз сұрайсыз, соншалықты ол тез орындалады. Сол үшін біз 30 күн бойы не қалайсыз анықты, соның барлығын айқындап, 30 күн бойы қарамастан жазып отыруымыз керек. Бұның құпиясы мен өзім практика жүзінде дәлелденген 100% жұмыс жасайтынына көзім жетті. Енді осындай құралдар, дайын құралдар бар деген кезде неге жасамасқа, неге ерініп істемеске? Сол сияқты 30 күн бойы көшіргеннен кейін Роза Қожахметқызының келесі маған айтқан тапсырмасы болатын, сол арманыңның суретін бейнелеп, плакат А4, А5 форматына шығарып, жапсырып қой деді. Және оны сен күнделікті жиі көретін жерге, көрнекті жерге іліп қоюың керек деді. Сол кезде мен барлық жаңа жазған арман мақсаттарымды өмірімде алғаш рет осы MLM индустриясында коллажын жасауды қолға алып, солай бастаған болатын. Неге? Өйткені мен айттым ғой, бұл бизнеске келген кезде барлық жаңағы тапсырманы орындаймын деп. Өйткені Роза Қожахметқызы өзі солай арман мақсаттарын орындаған кісі, өзі солай жетістікке жеткен кісі, сол жетістікке жеткен адамның ізінен мен ердім.
тек қана ол кісінің айтқан орындап істеуім керек деген нәрсе, бірақ қағиданы түсіндім. Және сол арман мақсаттың коллажын жасаған кездегі мен өзім түсінгенім, мынау 30 күн бойы көшіріп жазған арманның, мысалы, бір жылда сіз қойған мақсаттарыңыз 30 күн жазатын болсаңыз, ол бір жылда емес, 6 айда орындалуы мүмкін да. Скоростың қысқартылатын, мысалы, орындалатын арманның тезірек орындалады. Ал егер карта, енді салыстырмалы түрде сіздерге келтіріп жатқан мысал ретінде, ал арман картасын жаңағы жасайтын болсаңыз, онда сіздің жаңа 6 айда, бір жылда орындалатын мақсаттарыңыздың барлығы 2 ай, 1 ай аралығында орындалып кетеді. Мен соны өзім көзім жетті. Содан кейін мен арман картасының шынымен де жұмыс жасайтынына көзім жетті. Енді бұл жерде айтқым келгені, сол арман картасын жазған кезде мен умраны, енді армандарымның бірі ғой, оның да суретін шығарып салып қойған болатынмын. Бірақ енді біз ойлаймыз, умра ол әрбір мұсылманның парызы ғой, қажылыққа бару. Сол кезде ойым, енді мен тез арада орындалып кетеді деп ойлаған жоқпын, айтқан кезде, жазған кезде. Сол арман картасының тез орындалатынның несін бір мысал ретінде келтіріп жатқан ғой сіздерге. Енді 2018-де біз Санева компаниясы тіркеліп сол кезде жасаған болсам арман картасын, мен 2019 жылы желтоқсан айында умра кіші қажылыққа Мекке Мәдинаға барған болатынмын. Бірақ мен сол сәтте 2018 жазған кезде мен оны 2019-да бірден орындалып кетеді. Бір жылдың ішінде мен арман мақсатым орындалып кетеді деп ойлаған жоқпын. Мен үшін бұл өте сондай чудо дейді ғой. Арман картасына есе қайтадан көзқарасым өзгертіп, сол шынымен де жұмыс жасайтынына көзім жеткені бір сәттердің бірі. Енді мен 5 жыл көлемінде деп өзім ойша жазып қойған болатын умраға баруды, бірақ бір жылдың ішінде ол қысқарып мен умра қажылығына барамын деп ешқандай қатты айтқанда қорқыныш дейді адамда. Салып отсаң да, суретін жасап отсаң да, біз ысыра береміз ғой, кейін 4-5 жылдың көлемде баратын армандарым бірі деп, сол кезде суретін шығарып қойған болатын. Бірақ менің арманым бір жылдың ішінде орындалып кетті. Мінекей сол сияқты, және де тағы бір арман картасының керемет бір несін айтқым келіп отыр, құпиясын. Бұл жерде мен лидер дәрежесін жапқан кезде 1 миллион теңге ақшалай сыйақымды алып, өзім қалаған жерден жер алып, 9 сотық жер алып, сол жерге өзімнің армандаған кәдір үйін соқсам деп бір армандарым бірі болатын. Енді директор дәрежесін жапқан кезде 2,5 миллион теңгемді алып, сол барлық осы Санева компаниясында айлық табысым барлығын қосқан кезде 35 миллион теңге тұратын 2 этаж коттедж үйімді осы биыл қаңтар айында салып кірген болатынмын. Енді осы үйдің салатының алдында міндетті түрде әрине түрлі кедергілер болады. Арман мақсатыңды орындаған келген кезде жан-жақтан ақылшылар көп болады, сенің арманыңа араласып, оны болдыртпайтын адамдар кедергілер көп болады. Сонда мен енді үйді бастаған кезде ең бірінші бастамас бұрын маған проект береді. Любой үй салатын кезде, кез келген үй салатын кезде жұмысшылар сізден үйдің проектісін сұрайды. Енді мен ол кезде арман картамның суретіне тек қана үйімнің сыртын ғана сурет деп қойған екенмін, бірақ ішкі проектісін жасамаған екенмін. Енді маған жұмысшылар мінекей тез проектіңізді беріңіз, біз уже бастауымыз керек деген кезде мен қабылып қалдым да, дайын проектім болған жоқ қолымда. Сосын інімнің өзінің жоспарлап жүрген проектісін алып, ол кезде хай-тек стильдегі үй болатын, ол інімнің жоспарлап отқан проектісі. Соны мен жұмысшыларға осы проект бойынша саламыз деп аяқ асты тез шешім қабылдау керек болғаннан кейін сол проектіні сол кісілерге табыстаған болатынмын. Енді стройка басталды, құрылыс басталды. Май айында мен үй салам деп шешім қабылдап бастадым. Июнь айында үйдің алғашқы фундаменті бастап қойған кезде енді үй салған адамдар жақсы білетін шығар, әрненің құралдардың қаншалықты стройматериал бәрін енді бірыңғай құрылыстың басқасында жүрмесем де, бірақ мен біраз несіне үлес қосып араласып отырдым. Енді кеңеседі ғой, мына жерін қалай істейміз, мына жерін қалай істейміз деп. Хай-текте мысалы крышасының өзі 4 бұрышты болып, ал менің коллажымдағы суретім классика түрдегі үй болатын, оның крышасы 3 бұрышты болатын, және оның балконы, гараждың орналасуы барлығы суреттелген болатын. Енді бірақ ол коллаждағы суретті мен уже ұмытып кеттім. Оны уже есімде жоқ. Кезінде шап қойдым, болды уже ұмытып қалдым. Ал үйге салатын кезде, енді бізге кеңес отқан кезде гараж
негізі гараж суретте сол жағында орналасқан екен. Кейін оны аштап қарағанымда көргенмін. Енді ал берген проекттің проект бойынша гараж оң жағында екен. Енді менің жаңағы алған жеріме ол гараждың оң жақта қапталда ол келмейтін болып, біздер сол жағына қарай ауыстырдық. Былайша айтқанда оң жақта гараж барлық үйдің ішінің жаңағы өзгеретін болды да, сөйтіп гараж сол жаққа түсті, оң жаққа емес. Енді жарайды, гараж салынды, үйдің жаңағы алдына былай істейміз деп айналып келгенде, үйдің жаңағы алдына терезеден балкон сияқты болып салынды. Одан кейін келесі тағы бір өзгерген дүниелердің бірі хай-тек болады деген крышамыз. Нағыз крыша салатын кезде уже құрылысшы, жұмысшы кісілер айтты, сіздің үйіңізге бұл хай-тек крышасы келмейді, сол үшін бізде бұны үш бұрышты түрде саламыз деп. Енді бұл жер айтқым келіп отқаны тоқетері, үй барлығы салынып болып біткеннен кейін бір күні мен жаңа коллажымды байқамай тауып аламын ғой. Жаңа ол коллажды енді Instagram парақшасында бір ақпарат іздеп отырам. Сол жерге мен Instagramға өзімнің коллажымның суретін салған екенмін да, барлық A5 форматтағы. Сөйтіп қарап отырсам жаңа үйге, енді өзім суреттеп қойған үйдің несін қарасам, дәлме-дәл менің жоспарлаған, армандаған, тіпті айтып отырмын, гараждың оң жақта емес, даже сол жағына ауысуының себебі крышаның үшбұрышты болуының, алдына балкон түсуінің барлығы қарап отырсам айналып келіп, бұл менің арман картама жас қойған сондай дүниенің бірі болып шықты. Сол кезде мен көзіме жас алып таң қалдым да, шынымен де бұл карта деген міндетті түрде жұмыс жасайды екен ғой деп қатты таң қалған болатынмын. Мекке сол сияқты, бұл енді қарапайым, мен ешқандай ғылыми зерттеген жоқпын. Бұл тек менің тәжірибемнен болып жатқан дүниелердің бірі. Өзімнің басымнан өткен жағдай, бұл шынайы көзім жеткізген дүниені сіздермен бөлісіп отырмын да. Сондықтан коллаждың арман мақсат жазудың, коллаж оған суреттеме салудың маңыздылығы осы жерде. Демек, сіздің барлық армандарыңыз міндетті түрде орындалады. Бұлжытпай орындалады. Сол үшін жаңа спонсорыңыз айтты ма, арман картаңыз жазыңыз, 30 күн бойы көшіп жазыңыз арманыңыз деді ма, визуализация, аффирмация жасаңыз деді ма, міндетті түрде солардың бәрін сіздер жасауларыңыз керек. Егер жетістікке тез жетемін десеңіздер.